Мерзімді қызметтегі сарбаздарға отан алдындағы борышын өтеу уақытында және екі айға несиелер кейінге шегерледі. Сарбаздардың аналар кеңесі бұл жеңілдікті 6 жыл күткен болатын. Оларды мәжіліс депутаттары қолдады және 20 тамыздан бастап заңдық түзету күшіне енетін болады. Әскерге шақыртылған көптеген отбасылар үшін олын әскер қатарына алып, отбасы оның несиесін төлей алмай қалған кездер қайғылы жағдайға айналды. Мұндай оқиға Қарағандыда көктемде болған. Азамат Бимендиндің ұлы көрші үйдегі жігітпен бір уақытта әскерге аттанды. Менің анам қайтыс болды дейді, мен ауырып жатырмын дейді. Денсаулық жағдайы тіпті әскерге шақыруға мүмкіндік бермейді. Он әскерге мәжбірліп алып кетеді. Оның несиесі болды төленбеген. Миллионнан астам екен. Ол жылады, азаматаға маған көмектесті бөтінді. Менің несием төленбеген дейді. Маған сот орындаушылары қоңырау шалып жатыр. Азамат жас жігітке көмектесе алмады және ол үшін әлі де алаңдаулы. Қазақстанда мұндай жағдайлар көп. Қорғаныс министрлігінің мәліметінше мерзімді қызметтің 7000-нан астам әскери қызметшісінің 2,5 миллиард теңге сомасына 16,600,000 кредиті бар. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттері банктермен әскери қызметшілерді кейінге қалдыру туралы меморандумға қол қойды, бірақ бұл ретте пайыздар есептеле берді. Енді нормада заңды бекітетін болады. Әскери қызметшілер мерзімді қызмет өткеру кезеңіне және 60 күнге кредиттік демалыс алады. Ешқайда барудың қажеті жоқ, ешқайда мәлімдеме жазудың қажеті жоқ. Бұл ақпаратты Қорғаныс министрлігі мемлекеттік несиелік бюроларға немесе бірнеше несиелік бюроға береді. Содан кейін несие берушілерге жеткізіледі. Тиісінше банктер мен микроқаржылар кейінге қалдыру қамтамасыз етеді. Мұнда бәрі автоматтандырылған. Банктер уақытында ақпарат алмаса да, солдатқа қарызын есептесе де, әскери қызметке қабылдау туралы бұйрықтан кейін оларды есептен шығаруға тура келеді. Норма екінші кезеңдегі банктерге де, микроқаржы ұйымдарынан да алынған кезде келген кредиттерге, тұтынушылық микрокредиттерге, ипотекаға қолданылады. Бұл ретте мемлекет банктерге ешқандай өтемақы немесе субсидия төлемейді. Заңға түзету 20 тамыздан бастап күшіне енеді. Алайда әскери қызметін бастап кеткендерге бұл норма қолданылмайды. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5 арна.